елімізде қазақстан халқы ассамблеясы қарқынды жұмыс атқарып келеді оның қоғамдық қатынастарды реттеуде орны ерекше бүгінде әр өңірде қызмет етіп жатқан қоғамдық құрылымдар да қоғамдық саяси жұмыстарға атсалысып қайырымдылық жобалармен айналысуда толығырақ материалда. қазақстан халқы ассамблеясы құрамында бес қоғамдық құрылым жұмыс істейді солардың бірі 2014 жылдан бері өз жұмысын жүйелі түрде жүргізіп келе жатқан аналар кеңесі қазіргі таңда еліміз бойынша 13 үш мыңнан аса ананы қамтитын 1833 кеңес бар олар қайырымдылық пен әлеуметтік маңызы бар шараларға белсенді атсалысады өткен жылы осындай 6 мыңға жоқ іс шара өткізілген ассамблеяның осы қоғамдық құрылымының құрылымына мемлекет басшысы жоғарғы баға берді өткен жылы ассамблея кеңесінің кеңейтілген отырысында президент мәдениет мәдениетті жобасын іске асыруды тапсырды Ө, осы жуық өткен аптада ғана ә, 29 наурызда ә, республикалық аналар кеңесінің отырысы өтіп осы ә, жоба таныстырылып тұсауы кесілді ә, біздің ойымызша ә, жобаны жүзінде жүзеге асыру еліміздің қоғамдық саяси өміріне ә, әйелдер қауымының ә, белсенді тар, тартуға ықпал етеді ассамблеяның тағы бір қозғалысы қоғамдық құрылым кеңестері ол 2014 жылдан бастап өңірлерде ауылдық аймақтарда қызмет етеді кеңес құрамына ақсақалдар мен жергілікті қоғам белсенділері кіреді олар тұрғындарға мемлекеттік органдармен өзара байланысуға көмектеседі жалғыз басты аналарға мүмкіндігі шектеулі жандарға қарт адамдарға арналған қайырымдылық шараларына атсалысады 5-ші қоғамдық құрылымы ол ассамблеяның журналистер клубы Әтін саралық қатынастар саласындағы журналистер мен сарапшылар клубы 2009 жылдан бастап қызмет етеді бұл толеранттылықты нығайту этносаралық қоғамдық келісім мен азаматтық бірлікті сақтауда бұқаралық ақпарат құралдарының күш жігерін біріктіруге ықпал ететін тұрақты консультативтік сарапшылық алаң оның құрамына этносаралық мәселелер тақырыбына қалам тартатын республикалық және өңірлік бақ өкілдері сондай ақ этносаралық қатынастар саласындағы сарапшылар кіреді клубтың ұйымдастыруымен жыл сайын шаңырақ шығармашылық байқау өткізіледі бұдан бөлек ассамблеяда медиация кеңесіе жұмыс істейді бүгінде әр өңірде осындай жиырма кеңес пен он жеті кабинет ашылған олар қоғамдағы жанжалдар мен дау шешуге атсалысуда ахан иғлам жаңалық қызметі